Біздің дәл қазір осы сүріп жүрген өмірімізге миллиардтаған адамдар келіп, миллиардтаған адамдар кетті. Олар енді қайтып келмейді. Болды, келмеске кетті. Олар да сезінді. Олар да өмір сүрді. Олар да жақсы көрді. Тура біз сияқты. Тек жер бетіндегі әрбір адам осыны түсінсе, қайдағы бір уайым, қайдағы бір жек көру, қызғану, іштарлық, өсек аяң сияқты түкке тұрмайтын нәрселерге ең қымбат, ең бағалы аз ғана уақытымызды жіберер медік? Жаратушының аманатқа берген аз ғана уақытын бақыт пен шаттыққа арнап, арманға жету деген ешкімнің ойына келмейді-ау. Ең сорақысы, адамдар мен туралы не ойлайды екен деген қорқынышпен аз ғана өмірімізді өткізіп аламыз-ау. Құрметті тыңдарман, арнамызға жазылып, болашақта шығатын қысқаша әңгімелер мен өмір туралы мысалдарға куә болыңыз.